Білімді болашақ балаларымыздың болашағына балта шапты. Не переживайте, интеллектуальная школа «Білімді болашақ» поможет вам. Мінекі чек, «Білімді болашақ» деп шығып тұр. Балам басында айтты, ұнайды деді, оқиымын деді. Сосын енді балам оқиым деп тұрғаннан кейін аямайсың ғой. Кімді полный 140 алады, машине міндіреміз деген. Оны «Білімді болашақ» міндіреді сонда? Иә, «Білімді болашақ». Сайып келгенде жарнамасы күшті. Жарнамасы өте керемет. Балаларға қатты мотивация береді. Қанша ақша бердіңіз? 416 мың. Осыған лайықты болды ма берген білімі? Ешқандай лайықты болған жоқ. Жасында ол ұнайды өте, ол әйелін табиғата. Білім ұнай ма, жігіт ұнай ма? Жігіт ұнайды. Айбынды мен нақты өзім танимын. Қай жағынан танисыз? Алматы қаласындағы біраз депутаттар менен байланысы бар. Қазақ группасында 17 мұғалім зарплата алмаған. Білім іздеп бәлеге жолықтық. Бұл жолы бір топ алматылық ата-аналар көремізден көмек сұрады. Жылтыраған жарнамаға сенген олар ол қыздарын «Білімді болашақ» интеллектуалды мектебі дейтін орталыққа тапсырған. Алайда небәрі 4 айдан кейін оқу тоқтап, ұстаздар тарап, балалар далада қалды. Қайырлы кеш, Еуразия бірінші арнасында көреміз сіздермен. Руслан Өтепбай, алдымен экранға зер салайық. Не переживайте, интеллектуальная школа «Білімді болашақ» поможет вам. Балаңыздың ұбытыда ұпайы көп болады деп уәде берген Айбын Теменов аңқау жұрттың аузын айға қаратып кетті. 42-те басталған сабақ жаңа жылдан кейін мүлде тоқтаған. Ал оқу ақысын алдын ала төлеп тастаған жұрт қазір кімнен әділет сұрарын білмей сенделіп жүр. Мінекі чек, «Білімді болашақ» деп шығып тұр. Балам басында айтты, ұнайды деді, оқимын деді. Сосын енді балаң оқимын деп тұрғаннан кейін аямайсың ғой. Міне чек деп төледік. «Білімді болашақ» интеллектуал скул ЖШС дейтін оқу орталығы ата-аналармен заңды келісім шарт жасаған. Сол келісімде көрсетілген 69 мың теңгені әркім ай сайын төлеп тұрыпты. Ал 1990-ның 31 күні тура жыл алмасар сәтте Айбын Айдосұлының өзі ата-аналарға хабарласып, жыл соңына дейін төлесе әжептәуір жеңілдік жасалатынын ескерткен және ұстаздарға жалақы төлей алмай жатқанын айтып, ақша аударуға өтініш жасаған. Жиналыс болғанда кімді полный 140 алады, машине міндіреміз деген. Оны «Білімді болашақ» міндіреді сонда? Иә, «Білімді болашақ». Баласы грантқа түсіп қана қоймай, көлік мініп жатса, оны кім жек көрсін? 30-дан аса ата-ананың әрқайсысы 200 мыңнан 500 мыңға дейін ақша құйған. Ал сабақ тоқтап қалғанда бұл қалай деп сұраса, 25 жасар жас директор кінәсін мойындамақ түгілі қорқытып үркіткенге ұқсайды. Біз айттық, журналистерді шақырамыз деген кезде маған айтады, шақырсаңыз шақыра беріңіз, мен сізді сол тиктокқа снимать етіп тиктокқа салам осы жағдайыңызды дейді. «Білімді болашақ» әлеуметтік қызықтыру үшін әлеуметтік желіні әдемі пайдаланған. Мұнда оқудың сапасы мен оқытушылардың біліктілігін көрсететін түрлі роликтер бар. Ал «Білімді болашақтың» мына дүниесі өзіне шақырғандай көрінгенімен ақырында алдап кететінін мензегендей. Жап-жас жігіттің жалпақ жұртты алдап соғатындай не қасиеті бар? «Білімді болашаққа» наразылар неге Бәйтерек мектебінің табалдырығын тоздырып жүр? Айбын Теменов деген кім? Оның бизнесіне ата-анасының қандай қатысы бар? Көреміз. Алматы қаласының бір топ тұрғындары балаларымызды оқу орталығына беріп, қазір сан соғып отырмыз деп, сізден, бізден һәм қоғамнан араша сұрап келіп отыр. Алданған ата-аналардың бірі студияға Айгүл Алдаярованы шақырамын. Айгүл ханым, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Көремізге келемін деп, жүгінемін деп ойламаған шығарсыз? Өмірде ойлаған жоқпын. Бірақ енді осы Теменов Айбынның арқасында келіп отырмыз. Жақсы. Арқасында емес, кесірінен деңіз. Кесірінен. Иә. Ал енді басынан бастап түсініп алайықшы, бізге көрерменге түсінікті болу үшін. Қызыңызды қандай орталыққа беріп едіңіз? Осы «Білімді болашақ». Не себепті «Білімді болашақ»? Өйткені енді бұл «Білімді болашақ» директоры Теменов Айбын өзін керемет реклама жасаған, мектептерде аралаған емес, ол оқу орындарына да барған. Сатпаевта, по-моему, осы недегі? Политех. Политех, иә, біздің политехте де реклама жасаған.
день открытых дверей дейді ғой. Иә. Yeah. Сол кезде қызыма өте ұнаған осы орындық. Енді бәріміз де ата-анамыз ғой. Балалар не десе, қазір сол заман солай болып кетті ғой. Балалардың көңілін қалдырмайық дейміз. Сол себептен мен қызымды осы орталыққа беруге шештім. Сайып келгенде жарнамасы күшті. Жарнамасы өте керемет. Балаларға қатты мотивация береді. Сіздер, допустим, оқып жатсаңыздар, осындай орталықта әдейімдей бал жинайды ғой, бал жинап, сосын мен сіздерге осы балдарым жинаған кезде айфон береміз, жаңадан. Ынталандыру сыйлықтарын береміз деп, балдарға сыйлықтар береміз деп. Сюжетте көрдік, егер ол мен қыз 140 бал алса, оған көлік бере ме? Көлік жағын естіген жоқпын, бірақ айфон жағын естідім. Қымбат телефон берем деп уәде етті. Енді келесі сұрақ, сіз өзіңіз ата-ана ретінде бұл білімді болашақ атты жеке мектепті, жеке орталықты қайдан білдіңіз? Осы бала арқылы білдім. Қызыңыз айтты ғой. Қызым арқылы, иә, менің класта бәрі балалар барып жатыр. Мен де барғым келеді деді. Мен де дайындалғым келеді. Қараңыз, енді бұл жаңағы жігіт, директор мектеп аралаған ба сонда? Қызыңыз қалай көрген? Қалай ұштасқан? Осы Сәтбаев университетіне барған кезде сол жерден көрді. Қызыңыз 11 бітіріп Сәтбаевқа түсіп келген ғой. 11-ші класта оқып жатыр. Бұларда сентябрь айында сол ана балаларды көрсетеді ғой, yeah. университеттерді аралатып. Mm, аралатып. Иә, yeah, иә, yeah. Сол кезде барып көрген. Бір ата-аналар мектептен шығарып, осы мектепке беріпті. Ал сіздерде қалай? Ондай жағдай біздің басымызда да бар, иә. Yeah. Ол директор орталық аттестат бере алмайды. Аттестат беруге құқығы жоқ, өйткені олардың документі жоқ, сертификаты жоқ. Бұл тек қана қосымша білім. Онда сіздер неге мектептен шығарып алдыңыздар? Yeah. Мектептен шығарған себебіміз біз қазір частная школа дейміз ғой енді. Иә. Yeah. Сол жерге бардық. Міне, қызыңыз сізге осындай сәлемдеме айтып келді ғой. Yeah. Сыныптастарының барлығы барып жатыр, жарнамасы күшті, 140 балл алсам осындай да осындай деп. Иә, yeah, иә. Yeah. Сіз өзіңіз жеке Айбынмен кезесіп, танысып сөйлестіңіз бе ата-ана ретінде? Негізі ата-ана ретінде мен танысып сөйлескім келді. Айбынға хабарластым, бірақ бірінші ол өзі маған бірнеше рет хабарласты. Октябрь айында біз бардық, пробный занятие дейді ғой. Соған барды, қызым өте ұнады. Сосын қызым ауырып қалды. Ол кезде мектепте оқып жүрді. Сосын Айбын өзі хабарласып, Камила не үшін келмей жатыр. Сіз қатты ұнаған еді ғой Камилаға деп сөйтті. Сол себептен мен айттым, қазір біз ауырып қалдық, кішкене дейін барамыз деп. Бірақ бірнеше рет хабарласты Айбындың өзі. Қашан келесіздер деп. Сіздер қай уақытта жазылдыңыздар? Ноябрьдің 6-сынан бастап біз барып бастадық. Қанша ақша бердіңіз? 416,500. Қазір дәлел болсын, экранға шығарайықшы, түбіртек ұсыныпсыз редакторларға. 6 қараша 2023 жыл. Білімді болашақ интеллектуалды мектебінің есеп шотына 119 мың теңге. 31 желтоқсан 2023 жыл. 297,500 теңге. Сонымен ортақ соммасы 416,500 теңге. Иә, иә, иә. Осыған лайықты болды ма берген білімі? Енді ешқандай лайықты болған жоқ. Даже ма, не 119 мыңдың өзін берген кезде де бұл жерде сабақ мен өзім күмәндандым негізі, шынын айтсам. Айбынға бірнеше рет хабарласып, Айбын, не үшін сабақтарыңыз дұрыс өтпей жатыр дедім. Сөйтсем Айбын айтты, уайымдамаңыз, біз оның бәрін қуып жетіп аламыз. Алғаш қайда күмәндансаңыз, неге екінші айда қайттан ақша төледіңіз? Қазір енді тыңдасаңыз сол жағынан кішкене 119 мың төлегенден кейін қызым барып жүр дейм ғой. 20 октябрьден ноябрьден бастап сабақтар кішкене біреу болып, біреу болмай сөйтіп курстары солай болып бастады. Сол кезде мен айттым, Айбын, неге бір-екі рет хабарластым Айбынға, неге сабақтарыңыз былай болып жатыр дедім. Сөйткен кезде ол айтты, сіздер уайымдамаңыздар, біз қуып жетеміз деп сөйтті. Сосын мен жарайды дедім. Барып жүрді, 31 декабрь күні ол маған хабарласып айтты, менде мұғалімдерім зарплатсыз қалып отыр жаңа жылдың алдында. Мен сол кісілерге кішкене зарплат берейін деген едім. Сізге қазір жылдың соңына дейін счет қойсам, маған төлейсіз бе деді. Сосын мен енді бәріміз де адамбыз ғой, иә. Жаңа жылда адамдардың ақшасыз қалып жатқанына кішкене жүрегім ауырып кетті де, сол себептен жарайды деп, енді осы сұрап жатқаннан кейін төлей салайық деп төлей салдық. Жақсы, енді қараңызшы, айттыңыз ғой, ара кідік сабақтары болған деп. Иә. Yeah. Осы болған сабақтар сіздің қызыңыздың көңілінен шығып па? Көңілінен шыққан жоқ. Көңілінен шыққан жоқ. Жақсы, қазір енді елге
әмбеге аян етейікші. Бұл қандай орталық? Білімді болашақтың жарнамасы неге жылтыр? Экранға зер салайық. Сегодня мы вместе с Білімді болашақ едем на Кулисай, на тимбилдинг. Давайте посмотрим, как все будет проходить. Тауға шығамыз, суға түсеміз, ми сергітеміз. Білімді болашақтың жарнамасына бала емес, ересек адамның өзі еріп кеткісі келеді. Ең басты мақсаттан уайым жоқ. Орталық мамандары грантқа ілігуге уәде береді. Первая причина – это то, что Білімді болашақ берет полную ответственность учеников вплоть до поступления университета. Ертең университетке жаяу емес, көлік мініп барудың да мүмкіндігі қарастырылған. ОБТ-да оза шапсаң, көлік мінесің. Ең құрығанда бағалы телефонға ие боласың. Жинас болғанда, кім полный 140 балл алады, машине міндіреміз деген. Оны білімді болашақ міндіреді сонда? Иә, білімді болашақ. Солай міндіреміз, жақсы баласындыр, жаңыз бәлінші не ақша, нандай өздерінің ақшалары болды, сонда үйге ақша кеп жүрді бумажнышы. Сондай жақсы оқса, бумажды ақша береді екен. Ол ақша енді өтірік ақша ғой. Өтірік ақша ғой, иә. Андай өтірік ақша, доллар. Сондай бәленше доллар жинасаңдар, жақсы оқып, жақсы қатысып, жаңағы не тесттерден жақсы балл алсаңдар, сотка, iPhone 15, 14 сондай сотка береміз деген. Солай мотивация жасағанда балаларға. Айгүл ханым. Иә. Айбын деген азаматтың жасы нешеде? 25 жаста. Осы бір жасы сізге күмән салған жоқ па? Жап жас жігіт. Сол жас жігіт деп мен айтам ғой, басында мен ол кісімен кездесейін дедім. Бірақ ол айтты, сіз не себептен деді, мен бір рет көрейін деген едім деген кезде, сіз Мауленоваға барып көрсеңіз болады деді. Бірақ мен ол жерде қазір жеке шарбамен жүгіріп жүрмін, уақытым жоқ деп айтты. Жалпы көрдіңіз бе ол жігітті? Ол жігітті мен көрген жоқпын. Ол жігітті соңында ғана көріп отырмын. Сұрақ қойсам болады ма? Қазір сұрақтарыңызды қоясыздар. Бізге ата-аналар хабарласқаннан кейін біз дереу полицияны бұл іске қатыстырдық. Және абырой болғанда дәл қазір Мәулен темір торға тоғытылды. Не үшін, қалай және қаншама ата-ана бар алданған? 36 ата-ана негізді біздің чатта, бірақ қазір есеп жатырмыз, тағы да чатқа қосылмаған, тағы да бір неше атана бар деп. Алматыны шулатқан Айбын Теменов деген кім? Оның оқушыларымен жүзбе-жүз кездесіп, үгіт насихат жүргізуіне мектеп басшылары неге рұқсат берген? Жарнамадан соң жалғастырамыз. Білімді болашақ балаларымыздың болашағына балта шапты. Алматының бір топ тұрғыны көремізге мұның шағып дабыл көтерт. Олардың айтуынша білімді болашақ, интеллектуалды мектебі деген орталық басшысы атаналардың ақшасын сыпырып алып тайып тұрған. Қыркүйектен мамырға дейін ақысын төліп тастаған жұрт қазір кімнен әділет сұрарын білмей дал боп жүр. Айбын Теменов деген кім? Ол қанша адамды сазға отырғызды? Көреміз. Ең бастысы, біздің бағдарламадан кейін Айбын, яғни директор темір торға тоғытылды. Және алданып отырған жалғыз Айгүл ханым емес, тағы да ата-аналар бар, экранға зер салайық. Бірінші айлық біз ақшасын қолма-қол төлеген болатынбыз. Кейін Теменов Айбын директорден бізге ұсыныс түсті. Қазір бізде скидка жүріп жатыр. Жарты жылға бірден төлеп тастаңыз, ақшаңыз 69 мың емес, 57 мыңнан шығады деді. Соны Каспия рассрочкамен төлеген болатынбыз. Сабағы жақсы болатын, бірақ сол төлегеннен кейін екі аптаның аралығында ғимараттан ғимаратқа көшті, сабақтары қысқарылды. Директорге связьге шықсақ жауап бермейді. Толығырақ танысу үшін студияға Жәнібек Жантасов мырзаны шақырайық. Жәнібек мырза, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ұлыңызды ма, қызыңызды ма, кімді апардыңыз? Ұлым. Мемлекеттік мектепте оқисыздар ма, әлде жекеменшік мектепте? Жоқ, негізі 167-те оқыған мектепте. Сол мектепке жаңағы сол жерге келіп, жаңағы насихат не жүргізген ғой. А, мектеп аралап жарнамасын жүргізген? Жарнамасын жүргізген, иә. Ол мектептен қанша оқушы қатысыпты мына курсқа? Ұлымның айтуы бойынша өзім жаңағы бірге оқитын сыныптасы. Сосын параллельден біреу, үш бала ғой примерно. Жалпы бар, иә? Үш бала. Қанша ақша төледіңіз? Бірінші қолма-қол ақша 69 мың бір айға. Неге сіздікі 119 мың, сіздікі 69 мың? Жоқ, мен бір айға төледім, бірінші айға. Кейін ноябрьдің 28-і
жанагы усунус келди. Яғни не жеңілдік бар. Жарты жылға жанагы майға дейін төлеп салсаңыз. Қанша ол? 345 мың. Төледіңіз бе? Төледім. Дәл осылай кіммен сөйлестіңіз? Кім айтты? Айбын айтты ма әлде менеджер қыздар ма? Жоқ, мен айбынмен өзіне жеке кірдім. Жалпы айбынмен сөйлестіңіз ғой? Жеке, я айбын өзіме сөйлестім. Айбын жас жігіт, 25-тегі жігіт, сізді қалай сендірді? Бұл жерде енді мен айбынның несіне мән берген жоқпын, жаңа ұлымның өзі ұнатқан жері, өзі ұнатқан, өзі біз үш жерді араладық та, маған осы жер ұнайды, осы жердің мотивациясы несі жақсы, мұғалімдері жақсы, осы жерде оқиым деген соң мен оны неге қараған жоқпын. Және де жаңа мектеп аралағаннан кейін енді ешқандай күмән болған жоқ. Жақсы. Мотивацияны жақсы берді ме? Басында иә, жаңағы телефон деді, сосын бір жасыл қағаз жинайсыңдар деді, сонымен. Ол қағаз неге айырып тастайды? Ол жиналады, жаңағы 1500-ға жетсе телефон, сосын одан жоғары тағы бір дүниелер, оны білмеймін. Жазда көлсайға барып демалды ма? Жоқ, оған үлгермеді. Жоқ. Айбын деген азамат кім? Біздің тілшілеріміз зерттеу жасаған болатын. Енді осы бағдарламаны көріп отырған ата-аналар болса, міндетті түрде қарап алыңыздар. Өйткені жапа шегуші ата-аналар көп болуы әбден мүмкін ғой. Иә, мүмкін. Иә, экранға зер салайықшы, танысып алайық. Интересные уроки, крутые тимбилдинги, экскурсии в университеты и квалифицированные специалисты. Все это ждет тебя в Білімді Болашақ. Жастарды Білімді Болашаққа шақырып, болашағының кемел, білімінің терең болуына уәде еткен Айбын Айдосұлының әлеуметтік желідегі жарнамалары жер жарып тұр. Айтқаны рас, бағдары дұрыс болғанда, әрбір бала оқуын дәл осылай тәмамдап, тойдағыдай кеш өткізуі. ...1999 жылы туған, қайда білім алып, қайда оқығаны жөнінде ақпарат жоқ. 19 жасында AT Corporation серіктестігінің директоры болған. 2023 жылдан Білімді Болашақ интеллектуалды мектебінің директоры. Қызығы өткен жылы сайлауда бақсынаған. Алматы қаласының мәслихатына үміткер ретінде тіркеліп, нөмірі 14-ші сайлау округі бойынша 988 дауыс жинаған. Депутат бола алмаса да ол 10 үміткердің ішінде 8-ші орыннан көрінді. Міне, 25 жасар жас жігіт мәслихатқа үміткер болып сайлауға түсіпті. Айдана ханым, не айтпақ едіңіз? Оқушылардың нәтижесі болдыны, көрдіңіздер ме соны? Алдыңғы рентгенге дайындалған, сол кісілермен сөйлесіп көрдіңіздер ме, нәтиже қалай болды, грантқа түскен оқушылардың саны қанша болды деген сияқты сұрақ. Немесе алдыңғы жылы дәл сіздер секілді алданған ата-аналар, оқушылар бар ма екен? Енді ол жағын біз былай ғана естіп жатырмыз, негізі алданған ата-аналар бар деп. Өйткені ноябр айында осы как раз жабылатын кез ғой, сол кезде бір ата-ана келіп, осы оқу орны Мауленова 85-те әбден бір не шығарған екен, жанжал шығарған екен. Оны маған қызым айтып келген негізі. Бір ата-ана келіп, осылай болды деп. А қазір енді біз бәріміз жинала келіп, ол артынан естіп жатырмыз. Шынымен де алданған ата-аналар былтыр деп болған, бірақ олар ешкімге арызданып, ешқайда бармаған деп. Ал нәтижеге жеткен ұл-қыздар болып па алдыңғы жылы? Енді ол жағын білмейміз, өйткені тек қана Инстаграм арқылы біліп отырмыз. Біз 800-ден астам адам грантқа түскен деген айтылған сөз, анықты біз білмейміз оны. Жақсы. Біз енді ата-аналардан, хәм ата-аналардың рұқсатымен балалармен тілдескен болатынбыз. Балалардың ойы қандай? Экранға зер салайық. Жаңа жылға дейін, иә, по-моему, андай бір не болып кетті. Ұзақ сені өтіп жүрді. Иә. Біраз уақыт бізде не болмады, пробный тест ішіне болмады, как обещано было. Басында күзде жақсы болған. Несі жақсы болды мысалы? Мектеппен, сен мектептен келдің ғой, мектептен көріп несі жақсы болды? Мұғалімдермен қарым-қатынасы, сабақ бергені ұнады. Осы жерлерге балалармен достасқаным ұнады, соған бір тіл табыс кеттік сразу. Мен өзім октябрьден бастап оқып бастадым, октябрь айынан бастап. Сабақтар жалпы арасында жақсы берілді, но апай жаңағыдай ағайлар иногда пропусктар болатын болады, потому что ауырып қалады, либо жаңағыдай по семейным обстоятельствам пропусктар болды. Ол қай кезде басталды ол? Ол часто болатын. Басынан бастап па? Басынан бастап емес. Мен келдім,
ноябрьден басталды сол. Енді ол енді ғана өмірге қадам басып бойжетіп келе жатқан бүлдіршін қызға ұнайды. 25-тегі жас жігіт. Олардың жасында ол ұнайды өте, ол әйелдің табиғаты. Білім ұнай ма, жігіт ұнай ма? Жігіт ұнайды. Сіз жігіт болып, сіз ана болып, сіз әкесі, сіз анасы болып. Бір рет мұғалімді барып, жай мұғалімді курс өткізіп жатқан. Барып көрдіңіз деп тұрып басын. Тексеру керек. Мұғалімді көрген... Артқы партада отырып, қалай сабақ береді екен деген. Қандай мұғалімдер сабақ беріп жатыр? Ондай болған жоқ. Енді бәрімізде қазір былай ғой. Онлайн болып кетті, онлайн дейміз, онлайн ана шот бізге жіберіп жатыр, жарайды деп төлей саламыз. Оқу бірақ офлайн болған ғой, иә? Иә, бала офлайн оқып жатыр, бірақ қыздан сұраймын мен, ұнап жатыр ма? Қайта-қайта сұрап отырдым, ұнап жатыр ма? Қалай өзі? Сосын мен айтам, саған, маған сенің директорың ұнап жатқан жоқ деймін. Не себептен сабақтарың болмай жатыр? Деп сөйтем, сөйтсем білмеймін дейді, не себептен болып жатқан, ауырып қалды дейді. Бірақ енді біз артынан естіп жатырмыз, ешкім ауырмаған, зарплатаны уағында бермеген себептен мұғалімдер қайта-қайта ауысып отырған. Жақсы, қазір енді мұғалімдерге көшеміз, өйткені наразы тек қана ата-аналар емес, ең сұрақсы мұғалімдер де наразы. Оған дейін тағы бір жәбірленген ата-анамен танысып алайық. Экранға жер салайық. Жібердім мен сізге 485 мың болады екен, Татьяна, я вам до конца года насчитала, у вас такая-то скидка, сосын, я так посчитала, мен өзім экономистпін, қарайып, білмеймін, 55 мың ба, 58 мың ба, там небольшая скидка. Маған бәрібір ай, мен разница жоқ, мен былай ай сайын төлейім дедім. Менің бір қуанатыным сол ай сайын төлегенім. Мен олай қолымнан келмейді дедім, мен олай істей алмаймын дедім. Менде ондай возможность жоқ дедім да жаңағыдай. Ай сайын ғана төлей алам, соған келіссең сол, келіспесең мен бізде қазір не көп, образовательный центр көп, басқасына кетеміз. А нет, әте все-все деді сосын. Сонымен осылай алдау сұратқан, қазір енді танысып алайық, студияға тағы бір алданған ата-ана Альфия ханым шақырам. Фия ханым, қош келдіңіз. Сізде Алматы қаласының тұрғыныз. Иә. Қызыңызды немесе ұлыңызды бердіңіз? Қызымды. 11 сынып оқушысы. 11 сыныпта оқиды, иә. Не себепті дәл осы орталық? Бұл жерде енді білмеймін, жарнама дейін ба, көп сондай бір рөл ойнады. Қызым айтты, сол құрбымнан естідім, мама сол барып жүр деді, Амина деген подружкасы. Ой, күшті мама, бәрі баға оқып атыр, сондай-сондай. Рекламасы күшті бұлардың. Анда барады, мында барады, Қапшағайға барады, дем алып келеді екен. Сонымен... Ұялы телефон өте берді? Иә, ұялы, ондай көп үйде бөбе деген жаңағы несі бар өзің, өтірік ақша дейміз ғой. Жақсы. Жалпы бұл компания және директор мемлекеттік мектептерді аралап, өздерінің компаниясын жарнамалаған. Қазір енді толығырақ сюжет бар екен. Экранға жер салайық. Оқушылар мен ата-аналардың Айбын Теменовке құлай сенуінің бір себебі ол мектептерді аралап үгіт насихат жүргізген. Мәселен, нөмірі 19-шы мектептің сайтында 2024 жылғы түлектерге кәсіби бағдар беру жұмыстары жүргізілді деген ақпарат берілген. Онда Айбын Теменовтің оқушыларға ОБТ бойынша түсіндірме жүргізгені айтылады. Сондай-ақ, бұл күдіктінің барған жалғыз білім ошағы емес. Сол кезде мен біз мектебіміздің 10-шы сыныбын ұйымдастырып, актив залға жинап бердім. Сол кезде ол өзінің орталығы туралы айтты. Бірақ қазіргі уақытта біз мектептен, ол мектепті, ол білімді болашақ орталығында оқитын оқушы жоқ. Бір оқушымыз кеткен, бірақ білімді болашақ жабылды деп не? Осы бір-екі күн болды, қайтып келді. Енді қараңызшы, сіздер сол келіп, мысалы, үгіт насихат жүргізеді, басқа мектепке шақырады, сіздер құжаты бар ма, тексересіздер ме, қарайсыздар ма? Енді ол жігіт келген кезде бізге ең алдымен біз басшының алдына келіп отырған кезде мен сол жігітпен таныстым. Нұрғали Асанович болған ол кезде бізде басшы. Айбын Теменовтың мұндай қызмет көрсетуге лицензиясы бар ма? Сіздер оқушыларды жиіп бермес бұрын оның құжаттарын заңға сай жұмыс істеп жатқанын тексересіздер ме деген сұрағымызға бұл мектеп гимназияның басшылығы сол күйі жауап бере алмады. Иә, бұл үлкен сұрақ. Өйткені мемлекеттік мекемеге ешкім бара алмайды. Тіпті журналистер, өзіміз ресми хат жазамыз, телефонограмма дейді. Сонымен звондаймыз, айтамыз, таныстырамыз. Сосын бар рұқсат алып.
келеміз. Онда не олар айтады? Біздің ауданға хабарласыңыз, департаментке хабарласыңыз. Енді мынау деген тайраңдап жап-жас бала. Курс дегенді пәленбай жылдан бері шырқыратып, бүкіл директорлардың бәрі бейтіп отыр. Сол директорлардың деген бір-бір құдай ғой мектепте. Қалай кіргізіп қойды? Әлде директорларға бір нәрсе беріп қою мүмкін? Сол сыбайласпа деп ойлап тұрмын мен директорлармен. Иә, Рауана ханым. Негізі біріншіден қосымша оқу беретін орталықтарда лицензия болмайды. Екіншіден мемлекеттік мектептерге, жекеменшік мектепке сияқты шыға алмайды оншамша адамдар. Бұл жоғарғы жақтан білім беру басқармадан жаңағы қоңырау немесе бір сондай түскен кезде ғана арнайы сондай бір адамдар ғана келе алады. Бұл жерде былайша айтқан кезде енді сыбайлас бір байланыс бар деп мен білемін, өйткені бұл адамды мен басқа тұстан да танимын. Қай адамды? Айбынды. Қай тұстан танисыз? Сіздерге айтамын. Жүйені айтам да, ондай схемалар болған, бірінші рет емес. Айбынды мен нақты өзім танимын. Қай жағынан танисыз? Бір қарым-қатынастар болған. Енді айтыңыз, жұмыс саласында, осы білім беру саласында, және де осы Алматы қаласындағы біраз депутаттармен байланысы бар. Айбын Теменовты анасының компаниясымен не байланыстырады? Бұл туралы көремізге күтіктінің әкесі қандай ақиқатты айтты? Оқушыларды алдаған адам мұғалімдерді де жылатып кеткен бе? Жарнамадан кейін жалғастырамыз. Алаяққа заң жоқ па? Балаларын ұбытыға дайындау үшін жекеменшік орталыққа берген Алматы тұрғындары оңбай алданып қалды. Себебі білімді болашақ интеллектуалды мектебі дейтін серіктестіктің басшысы оқу ақысын алдын ала жинап алып табанын жалтыратқан. Қазір оны ата-аналар ғана емес, жалақысын ала алмай қалған ұстаздар да іздеп жүр. Көптің қақысын жеген Айбын Теменов қазір қайда? Көреміз. Рауана ханым айтып жатыр, мұндай орталықтар лицензия алмайды дейді. Осы рас па? Иә, әрине, ол бізде заңнамада көрсетілмеген, себебі бұл жерде қосымша білім беру курсы. Қазіргі уақытта енді курс дейді ғой, курс қазір актуалды тақырып. Сол себептен оған қазіргі уақытта әлі реттелмеген лицензия жағы. Ал салық төлей ме? Салық міндетті түрде төлейді. Кәсіп көз болғаннан кейін, иә? Иә, жеке кәсіпкер ретінде немесе жауапкершілігі шектеулі серіктес ретінде. Сонда мұндай орталықтарды мемлекет бақыламай ма? Мемлекет бақыламайды. Және бақыламағаннан кейін осындай ата-аналар зардап шегіп отыр, иә? Дәл солай болып тұр, бұл жерде азаматтық қарым-қатынас болып тұр ғой. Мәжіліс және сенат депутаттарының құлағына алтын сырға. Сіздердің кезекті отырыстарында осы тақырыпты көтеру керексіздер. Өйткені бұл білім, білім деген біздің болашақ. Және атын да келістіріп, білімді болашақ деп қойыпты. Сонымен біз ата-аналар хабарласқаннан кейін көреміз тілшісі Сансызбай Молдажанов міне бір аптадан бері Айбынды іздеп жүр. Нәтиже қандай, экранға зер салайық. Айбын Теменовтың аты жөнін теріп жібергенімізде интернет алдымызға мына ақпаратты жарық еткізді. Яғни ол AT Corporation серіктестігінің жетекшісі. Заңды мекен жайы Жетігенде орналасқан. Іздеген үйді табуға ауыл тұрғындары көмектесті. Оның Айбын деген баласы болғанын білмейсің бе? Оның баласын білмеймін. Алайда үйде ешкім болмай шықты. Ал Айбын Теменов Жетіген мектебінде оқыған ба? Осы сауалдың жетегімен ауыл мектебіне келгенімізде алдымыздан іздеген адамымыздың әкесі қарсы жолықты. Кімді іздеп жүргенімізді білген, бірден дау дамай көтеріп, мектептен шығуымызды талап етті. Все, шығыңдарсыз. Освободите здесь помещение. Сіз мектептің иесісіз ба? Я говорю, освободи здесь, сейчас полиция приедет, пойдем полиция. Вот и все. Айдос Теменовтың мектепті билеп төстеп алғаны байқалады. Себебі мектеп басшылығы рұқсат етпесе де ішке кірді. Телефонының камерасын қосқан күйі артымыздан қалмады. Арасында өзінің жай адам емес, журналист екенін ескертіп, мектептегі кішкентай баламды суретке түсірдім деп жала жапты. Сен түсірдің баламды мені? А баламды түсірдің жоқ, қарағыз. Вот я такой же, как ты журналист, я такой же журналист, понял? Көрсетіңіз, көрсетіңіз. Айдос Теменов шынымен де полиция шақыртты. Шағымы журналистер үйіме барып, есігімді қақты. Мектептен балам туралы дерек іздеді, құқым бұзылды. Оның көп сөзіне назар аудырмағанымызбен директордың кабинетінде болған мына әңгімесін ескермеуге болмады. Компания «Білімді болашақ» не ему принадлежит. Там есть свой руководитель, директор. Там есть юристы. Там есть учителя, учредители. Бұл кісі Айбыннан көреді. Бұл кісі дәлелдеу керек.
он адам бейткен, біз ол арыз жоқ бұл кісіде. Көреміз шоу, тында. Вот тындайсын, керек болады саған. Сізге, журналист, сізге надо искать руководителя білімді болашақ. Досымгалиева Айгуль Нурадиловна. Сол это ТО принадлежит моей бывшей супруге. Сонымен жолы бұлар жігіттің жеңгесі емес, әкесі шықты алдымыздан. Әкесінің айтуынша бұл білімді болашақтың директоры менің экс жарым дейді. Және сайып келгенде ол айбынның анасы. Тілшілер ол ақпаратты да тексерді, нәтижесі экранда. Күдіктінің әкесі айтқан Досымғалиева Айгүл Нұрәділ қызы деген кім? Оны айбын Айдосұлымен не байланыстырады? Ашық дерек көздер білімді болашақтың директоры Досымғалиева Айгүл Нұрәділ қызы екенін растады. Алайда айбын Айдосұлы білімді болашақ интеллектуал скул серіктестігінің директоры. Алданған ата-аналармен келісімді осы екі серіктестіктің соңғысы, яғни айбын Айдосұлының компаниясы жасаған. Демек, Айбол Теменовтың баласын ақтап бар кінәні бұрынғы әйеліне жабуы негізсіз. Дегенмен екі серіктестіктің заңды мекен жайы ретінде бір орын Мәуленов 85 мекен жайы көрсетілген. Бұдан бөлек білімді болашақ интеллектуалды мектебі компаниясының жарнамалық роликтері білімді болашақтың әлеуметтік парақшасында жарияланған. Білімді болашақ 2019 жылы, ал интеллектуалды мектеп 2023 жылы тіркелген. Демек баласының компаниясы анасының серіктестігінен балалап шыққандай көрінеді. Алайда білімді болашақ интеллектуалды мектебінің құрылтайшысы өзге адам, Айбын Теменов тек директоры. Яғни лицо дейді ғой. Сонымен білімді болашақ ол басқа. Білімді болашақ интеллектуал скул ол Айбынға тиесілі. Сіздер дәл осы интеллектуал скулдан алданып отырсыздар. Сондықтан әкесі осы бағдарламаны көрсе, көреміз шоу ма, шоу емес пе, оны осы бағдарламаның соңында білесіз. Тапжылмай көріңіз. Келесі мәселе мұғалімдер. Бұл жерде енді жалғыз оқушы ата-ана емес, ұлт ұстазы болған мұғалімдер де зардап шекті. Бізде аудио хабарлама бар екен, экранға зер салайықшы. Қазіргі таңда орыс группасын қоспағанда қазақ группасында 17 мұғалім зарплата алмаған. Оның ішінде қазан қараша айында шығып кеткендер де бар, және қаңтар айының соңына дейін істегендер де бар. Сол 17 мұғалімнің ішінде жалпы 6 мұғалім арыз жазып үлгерді. 6 мұғалімнің зарплатасын есептегенде 2,739,527 теңге шығып тұр. Бұл 6 мұғалімнің ғана зарплатасы. Айқай шығарғам, онда шықсаңыз, шыға беріңіз. Сізде бір жылдың көлемінде, бізде негіз договорда бір жылдың көлемінде жұмыс ашықса, 300 мың теңге көлемінде айыппұл салынады екен. Салынадым. Сол себептен мені қорқытты, онда жақсы шықсаңыз, шыға беріңіз, онда ертең соттан хабар күтіңіз деп маған сөйтеді. Онда мен айттым, мен қазір онда оқушыларға айтам. Сіз бізге ақша бермей жүргеніңізді, сізден де қателік кетіп жатқан. Онда сіз договорды оқыдыңыз ба? Онда договорды оқысаңыз, оқушыларға айтсаңыз да, сосын бұқаралық ақпарат құралдарына берсеңіз, онда сізге тіпті 1 000 000 теңгеге жуық осы штраф салынады деді. Айдын Мырза, бұл мұғалім мен директордың арасындағы келісім шарт. Егер мұғалім кешіксе 5 минутқа 50 000 теңге, 10 минутқа 100 000 теңге айыппұл салады екен. Мүмкін бе бұл, заңды ма? Өкінішке орай қазіргі осындай практика жиі кездесіп жатыр. Заңды тұлғалар осындай нені көп қолданып жатыр. 5 минутқа кешіксе, немесе киімі сай келмесе, сондай кезде бір айыппұл салатындай. Өздерінің ішкі тәртібі ғой. Иә, ішкі тәртіпті не жасайды, бірақ бұны көбінесе негізгі келісім шарт емес, қосымша ретінде қосады бұндай нәрселер. Сонымен қазаншының өз еркі қайдан құлақ шығарса болып тұр ма? Иә, сондай болып тұр, бірақ алайда мына жерде қосымша және көріп қалдым, бұқаралық ақпараттарға таратса 1 миллион, 2 миллион деген нәрсе, енді ол конституциялық адамның құқығын шектеу деген деп есептеуге болады. Ол заңсыз, оны сот жүзінде дәлелдеуге болады. Енді келесі сұрақ, құрметті ата-аналар, білімді болашақ пен бәйтерек жекеменшік мектебін не байланыстырады? Сол сұрақ бізге де қызық, сол себептен біз осында келіп отырмыз. Жақсы, қызық болса біз сіздерге жауап берейік. Өйткені тілшілеріміз зерттеген екен, білімді болашақ пен бәйтерек жекеменшік мектебін не байланыстырады? Экранға зер салыңыздар.
Білімді болашаққа алданғандар қазір Бәйтерек жекеменшік мектебінің табалдырығын тоздырып жүр. Себебі Айбын Теменовтың серіктестігі осы мекеменің кабинеттерін жалға алып, оқушыларды осында оқытқан екен. Ата-аналар екі орталық арасындағы келісім шарттың болмауынан күдіктенсе, мектеп басшылығы біз ақ адалмыз, Теменовке біз де алданып қалдық дейді. Бүгін бізге көптеген ата-аналар келіп, білімді болашақ білім беру орталығына қатысты пікір білдіруімізді сұрады. Өкінішке қарай Бәйтерек жекеменшік мектебі ата-аналардың барлық сұрақтарына жауап бере алмайды. Біз тек бір ғана мәселені айталамыз. Бәйтерек мектебі білімді болашақпен әріптестік негізде ғана жұмыс істеді. Бұл жерде бізде жәбірленушілер қатарындамыз. Сондықтан ата-аналармен бірге Айбын Теменовтың үстінен бізде құқық қорғау органдарына арыз түсіреміз. Өйткені ол бізбен арадағы келісімдерді орындамай, орта жолдан қалдырып кетті. Құрметті ата-аналар, сіздер Бәйтеректен күдіктенбейсіздер ғой? Жоқ, бізге Бәйтерекке деген күдігіміз жоқ. Бәйтерек мектебін айтуынша, олар да зардап шегіпті. Арендаға беріп, иә, дейді. Ақшасын енді. Жалға берген ақшасын. Ақшасын берген оған деп жатыр енді. Бірақ ортасында келісім шарт жоқ. Былай ауызбен ғана. Сондай. Алматыны шулатқан Айбын Теменовтың ісіне оқу ағарту министрлігі не дейді? Алданғандардың саны туралы полиция департаменті көремізге қандай тың ақпар берді? Жарнамадан кейін көреміз. Баламыз ОБТ-дан жоғары бал алсын деп ақылы оқуға бергендер алаяққа алданып отыр. 30-дан аса ата-ананы сан соқтырған күдікті 400-500 мыңнан тіпті 1,5 миллион теңгеге дейін ақша алған. Келісім бойынша ол мамырдың соңына дейін бала оқытып, оқушылар грантқа ілігуі тиіс еді. Қызығы, бір қатар мемлекеттік мектептер білімді болашақ интеллектуалды мектебі дейтін күмәнді орталықтың басшысын балалармен кездестіріп, үгіт-насихат жүргізуіне мүмкіндік жасап берген. Неге? Не үшін? Бұл туралы білім басқармасы мен министрлік не дей? Көреміз. Жалпы ортақ сомма қанша шығын ата-аналардың? 15 миллионға жетті қазір күнде. Ал біздің есеп басқа, біз енді нақты бізге жүгінген ата-аналардың сомасын есептедік. Экранға жер салайықшы. 29 ата-ананың арасында тек ай сайынғы төлеммен шектелгендер бар, бірақ олар көп емес. Дені 300 мың мен 500 мыңның аралығында қаржы құйған. Ал Смирнова деген азаматша тіпті 1 миллион 590 мың теңге аударыпты. Жалпы сома 9 миллион 123 мың теңге. Бұл көреміз бағдарламасына жүгінген ата-аналардың жалпы сомасы. Нақтылап кететін бір сұрақ бар еді. Айгүл ханым, сіз қылмыстық іс қандай сатыда? Мына әріптестерім айтып жатыр ғой, административный ресурстар бар, құтылып кетуі мүмкін жазадан деп жатыр. Соны қандай сатыда қазір қаралып жатыр? Қозғалды ма? Тергеу абақтысына қамалды ма? Теменовты ұстады, осы 3 күн бұрын ұстап, бір күн біз сол ровудада жүрдік. Күдікті деп танылды ма? Іс сараланды ма? Қазіргі күнде сол бізге белгісіз болып жатыр. Жақсы, сіздерге белгісіз болса, көреміздің тілшілеріне белгілі. Өйткені біз полиция департаментінің ресми өкілінен жауап алдық. Құрметті заңгерлер, экранға назар бұрыңыздар. Қазіргі таңда қылмыстық іс бойынша 50 адам ресми жәбірленуші болып танылды. Бұл дерек бойынша Қылмыстық кодексінің 190-шы бабының 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Яғни ірі көлемде алаяқтық дерегі бойынша. Және бір емес бірнеше адамды алдап соғу деректері бойынша күдікті бой тасалағанмен қазіргі таңда жедел уәкілдерімен ұсталып, қылмыстық іс жүргізу кодексінің 128-ші баптарының талаптарына сай уақытша оқшаулау абақтысына қамалды. Енді жәбірленушілердің саны одан да көп болуы мүмкін деген болжамды біз жоққа шығармаймыз. Тергеу жүргізілуде. Қазіргі таңда басқа да тәріздес эпизодтарға осы тиісімді азаматтың жеке басын тексерудеміз. 4 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Айырылмай қалуы да мүмкін. Немесе соған теңестірілген шектеу, немесе түзету жұмыстары. Сол себепті басқа жәбірленушілер тоже қосылып отқа. Күн сайын көріп жатырмыз, неше түрлі алаяқтар жаңа уақытша оқшаулау абақтысына тоғытылады 5-6 ай. Одан кейін соттың шешімімен шығып кетеді, жай барақат жалғастырып жатыр. Нақтылап кететін нәрсе, мынау тергеу сотының
қаулысымен, егер ол залог дейді ғой, кепіл, кепіл немесе үй қамаққа шығарылуы мүмкін сотқа дейін. Сол туралы сізде мәлімет бар ма? Көрмеді ғой. Ол жайлы бізде мәлімет жоқ. Адвокат бар ма? Біз адвокат әлі жалдаған жоқпыз. Қазіргі күнде енді біз кеше айтып жатырмыз ғой, Алмалинский прокуратура, иә. Сол Алмалы аудандық прокуратурасында кеше өздеріңіз көріп отқандай, сол жерге жиналдық. Бізді айтты, айбынды екі айға ұстайтын болды деді. Екі айға қамаққа кетеді деп сөйтті. Біздің ана следователь деді ғой. Сол бала шығып айтты. Сосын бізге осында жиналмаңыздар, қайта беріңіздер деді. Біз қайтып кеттік, бірақ кешке таман біз естідік, айбынды жіберді деп естідік. Нақты ақпарат бол? Енді мен сол нақты деп айта алмаймын, бірақ жіберді деп естідік. Жақсы. Демек сіздерде дәл қазір абыр-сабырмен жүріп, заңгер алмадыңыздар. Заңгер алған жоқпыз. Біздің бағдарламаға келгеннен кейін енді біз Жандос Мырза сізге аманаттайық. Өткені бұл үш ата-ананың ар жағында мыңдаған ата-аналар бар. Ал ата-аналардың ар жағында біздің білімді болашақ тағдыр бар. Тағдыр бар. Балалар бар. Дұрыс айтасыз, Меруерт апай. Сондықтан сол бір балалардың көз жасына қалмай, ол балалар қазір өзге компаниямен соттасып емес, білім қуып, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалу керек. Ал балалар стрессте, депрессияда. Қазір көңілдері жоқ. Өз өздерін жазалауда тағы да осы ата-анасынан ақша алдырды. Бұл ата-аналар да жеп жатыр олар. Бұл ата-аналар да үйде жалғыз қалған кезде сол ұл қыздарын кінәлаған да шығар. Білмейміз ғой енді. Ақшаларыңызды қайтармады ма? Жоқ, ешқандай қайтарған жоқ қой. Бұл алдын ала төлеп алып қойды, бірақ айбын өзі білген, январь айында сабақ болмайтынын білген. Қасақан ұйымдастырған ба? Иә, 31 күні бәрімізден жиналып отыр ғой, өйткені білген. Иә, өйткені оның баратын жері болмаған. Аренда ана жерге де бұл жазаны ауырлатады ғой, қасақана ұйымдастырса. Қасақана оның әрекеті более тяжкий дейді ғой. Бұл арнайы психологиялық типпен, бұл жерде ана пробный сабақ деді ғой жаңа. Пробный сабақта бұл жерде Руслан Мырза не емес, білімнің сапасы емес, бұл жерде таза тезек қана, иә, мотивациямен ғана көңіл күйлерін көтеріп балалардың ата-анасына айтсын жасалған нәрсе деп көріп тұр да. Маркетинг қой, таза маркетинг. Алайық қараңыз, 31 күні нақты қандай тақырыппен звондады, иә, ана байқұс педагогтар ақшасыз қалды деп. Иә, жаңағы жүректері ауырып. Манипуляция. Манипуляция, кәдімгі бұл да психологиялық түрік. Жақсы, құрметті ата-аналар, міне алдымызда оқыған, тоқыған бір-екі дипломы бар ата-аналар алданып келіп отыр. Алдаймын дейтін адамға сіздің дипломыңыз бар ма, сіздің сауатыңыз бар ма қарамайды. Бұл жерде көз бояушылық болуы мүмкін, жылтыр жарнама болуы мүмкін, жүрекке өтімді сөздер айтуы мүмкін. Ондайға назар аудармаңыздар. Енді дәл осындай ұлттық бірыңғай тестілеуге балаларын дайындап жүрген ата-аналарға қандай лайфхактар ұсынасыздар жалпы? Өйткені қазір енді басталды ғой, науқан. Ең бірінші, сіздер жаңағы керемет жарнаманың артында кім тұр, не тұр, документін қарайсыз, кері байланыс отзыв дейді ғой, иә? Сіздердің алдарындағыңыздағы болған ата-аналардың, балалардың пікірлерін қарайсыздар, нақты. Кіммен жұмыс жасады, қайда жұмыс жасады, нақты қанша бала түсті, яғни сондай дәлелді алған кезде ғана барып, сіздер келісімшартқа отырып, барып, әрекет жасайсыз. Жақсы. Енді бүгінгі бағдарламада біз не ұқтық? Дәл осындай оқу орталықтары Қазақстанда көп. Тас лақтырсаң, солардың біріне тиеді. Бірақ мен үшін нонсенс жаңалық болған, олардың лицензия алуға ешқандай міндеттелмейді. Реттелмейді заң. Енді осыны мінбердегі мәжіліс депутаттары, өзімнің әріптестерім Нартай Аралбайұлы, Мақсат Толықбай сынды журналистерге мен құлақ қағыс ретінде айтқым келеді. Бұл біздің көтерген бірінші тақырыбымыз. Осыдан бір жыл бұрын ОБТ Про деген курсқа алданған 140 атана 140 миллион теңгеге зардап шеккен. Сіздердікі 15 миллион ғой. Ол кісілердікі 140 миллион болған. Ол жігіт абырой болғанда 4 жылға бас бостандығынан айырылды. Міне, бұл екінші жағдай сіздердікі. Осындай жағдайлардың алдын алу үшін санды күшейту керек. Егер сертификаты, лицензиясы болса, сол лицензияға сай жұмыс істейді. Ал кім көрінген дәл осындай жылтыр жарнамамен лицензия ала алмайды ғой. Оған білім керек, сауат керек, тәжірибе керек. Иә, ондай оқу орталықтарда негізі педагогтар ашу керек та. Қазір не бізде бизнесмендер ашады, кәсіпкерлер ашады, ақша жасау үшін. Ал егер педагогтар ашатын болса, олар жан жүректерімен, мұғалімдердің білімдерін тексеріп, оқушыдан нәтиже шығып жатыр ма, шықпай жатыр ма, бәрін қадағалайды, ата-анамен хабарласады, балаңыздың күйі қандай,
сонда педагогтар ашса, сондай болады. Ал қазір не кәсіпкерлер ашады, көбінесе ақшасы бар, алатта оқу орталығы ашады. Қалай білімі жоқ ол саладан. Ал сол педагогтар сондай кәсіпкерлерге жұмыс істеп жүр. Және біз алданған мұғалімдерді бүгінгі эфирге шақырдық. Мұғалімдер қазақтың қарагөз қыздары мен жас-жас жігіттері. Біз ата-анамыз біздің білмейді. Біз бармай қояйық. Құрсыншы сол ақша, садақа деп қолын сілтеп жатыр. Оларды да түсінуге болады. Сондықтан құрметті ұстаздар, ата-аналар, оқушылар әрбір ақпаратты тексеру керек, сыни ойлау керек. Және ең бастысы бағдарламаға көмек сұрап келгеннен кейін сіздерге міне бүгіннен бастап Жандос мырзаны ұсынамыз. Жандос мырза халықтың аманат деп қабыл алғайсыз. Осы істі соңына дейін сіз болып, біз болып жеткізейік. Иә, сосын жаңа балаларға психологиялық тұрғыдан қатты қысым болмау үшін өздерін енді ата-анасын көрсетті, басқа балалар біледі, сөз болады, ұялады. Сол себепті балаларыңызбен сөйлесіңіздер. Қателеспейтін адам болмайды. Кез келген қателік бұл точка роста дейді да, яғни осыдан сабақ алып, сіздер болашақта жақсы болыңыздар деп қолдау көрсетіңіздер балаларыңызға. Жақсы адам өзінің қателігінен сабақ алады. Ал өте жақсы адам өзгелердің қатесінен сабақ алады. Біз сондайлардың қатарынан болайық. Бізге жүгінген ата-аналардың ісі көреміздің жіті назарында болмақ. Осы бағдарлама арқылы басқа да ата-аналар бізді көріп, бізді көріп, ақпарат алсын деген ниетпен келіп отырмыз. Заң әлсіз жерде заңсыздық көбейеді. Адамдар аңқау болса, алаяқтың жемі. Басқасы басқа білімге оңай жолмен жету мүмкін емес. Әр мектеп түлегі ата-ананың үмітін ақтасын. Ал қылмыс жасаған адам міндетті түрде сазайын тартсын. Көреміз бұл тақырыпты өз бақылауында ұстайды. Көрерменнің көкжиегі кем болсын, шаршағанға апамның жайы ем болсын.